Өскеменде Ан-2 санавиация ұшағы апатты жағдайда қонды. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша, оқиға Прапорщиково ауылының маңында болды. Ұшақ бортында 5 адам болған, олардың барлығы дін аман. Қазір оқиға орнынан осы өңірдегі тілшіміз Олжас Керейхан тікелей байланысқа шығуға дайын. Олжас, толық ақпармен бөлсеңіз. Рахмет, Мақпал, армысыздар ағайын. Ан-2 ұшағы Арстан 2000 деген жекеменшік компанияға тиесі болған. Ол соңғы жылдары санитарлық авиацияға қызмет етіп, алыс ауылдардан ұшып жүрген. Ал бүгін шамамен күндізгі сағат 12:50-де Өскемен қалғаралық әуежайынан Ақсуат бағытына кезекті шақыруға шыққан. Бірақ алайда арада 5-10 минут өткенде апатқа ұшырағаны белгілі. Ұшақ Өскеменнен шыққан бойда Өскемен қаласының іргесіндегі Прапорщик ауылының жанына құлаған. Дәл жанында жаңғал ұшаққа жалпы 5 адам болған, оның екеуі экипаж мүшесі, қалған 3 адам медициналық қызметкерлер. Суық хабар жеткен бойда бізде оқиға орнына суыт жетіп, сол жерде жүрген түрлі қызметкерлерменен тілдескен едік. Солардың бірі апаттық медициналық құтқару қызметі орталығы Шығыс Қазақстан облыстық директорының орынбасары Төлеген Иманбаевтың қысқаша сұхбатын жазып алған едік. Енді соны сыңдауға шақырамын. Самолетте 5 кісі бар екен. Екі летчик, біреуі бортпроводник, и екі медициналық қызметкерлер, дәрігер мен фельдшер. Төртеуі де біздің қуанышымызға қарай аман есен, бірақ та кішкене-кішкене жарақаттар бар. Төртеуін біздің бригада, апат медицина орталығының бригададары осы жерде көріп, қалалық ауруханаларға ары қарай зерттеуге және де емдеуге алып кетті. Қардың қалыңдығынан самолеттің ішіндегі адамдар аман есен өздері шығып, өздеріне көмек көрсетіп, сол келген құтқарушылар ары қарай бізге жеткізді олар. Ұшақ құлаған жерде біз өз көзімізбен көрдік. Қардың қалыңдығы шамамен 1 метрдей болады. Бұл ұшақ ішіндегі адамдардың аман қалуына үлкен септігін тигізген жаңа құтқарушы қызметкерлерде басқа құзырлы органның адамдарда растап отыр. Ал оқиға болған кезде бірден жаңағы әр түрлі құтқару қызметкерлері, төтенше жағдайлар қызметкерлері және полиция департамент қызметкерлері жедел жетіп, ұшақтың өртенуіне одан ары қарай өртенбеуіне үлкен қызмет атқарды. Дәл қазір ұшақ болған жер толық қоршалған, жедел тергеу тобы апаттың неден болғанын анық-қанығын зерттеп жатыр. Ал қанша техника жұмылдырылған және қанша маман болғаны бұл жерде әлде алда нақтылайтын боламыз. Ал ұшақ ішінде болған экипаж мүшелері және медицина қызметкерлері қандай дәрежеде жарақат алғаны туралы әзірше ақпарат жоқ. Ең негізгісі, ұшақ ішінде болған 5 адамда аман есен. Қазір олар ауруханада алғашқы медициналық қызмет көрсету үшін және жеңіл желке жарақаттары қаралып жатыр. Әріптестер, рахмет. Олжас, бізден бірге тікелей байланыста болған әріптесім Олжас Керейхан.